Юми, Кати, және Николь есімді бұл дельфиндер шахарымызға Украинадан әкелінді. Енді олар қала дельфинарийінде өмір сүретін болады. Ақылды жануарлар жаңа климатпен үйлеріне бейімделіп үлгерген. Енді халық алдында тамаша өнер көрсетуге тыңғылықты дайындалуда. Әрине бойларында уайым да жоқ емес. Трюков они могут делать очень много. Олар көптеген трюктерді жасай алады. Оның барлығы жаттықтырушысына тікелей байланысты. Жануарларды дайындауға барын салады. Әрине оған біраз уақыт керек. Алдағы уақытта бұл жерде ойын-сауық бағдарламалардан бөлек сауықтыру кешендері де ұйымдастырылады. Мамандардың айтуынша дельфиндермен қарым-қатынас орнату арқылы балалар ерекше сезімге бөлінеді. Бойындағы қорқыныштарынан арылып, сенімділік пайда болады. Ондай емшара әсіресе сал ауруымен ауыратын балақайларға оң әсер береді. Жаңа алматылық дельфинарий қазір Алматы 1 темір жолының аумағында орналасқан. Бірақ ұйымдастырушылар алдағы уақытта көпшіліктің баруына ыңғайлы болу үшін орталық демалыс саябағына көшуді жоспарлап отыр. Дельфинарий 42 айының соңына дейін осы аймақта болады. Содан кейін Горки атындағы саябаққа көшіріледі. Онда қысқа дайындық шаралар өтеді. Сөйтіп қыс мезгілінде де қойылымдар жүргізіледі. Алматы қаласының тұрғындары мен қонақтарына тағы бір қуанышты жаңалық. Жазғы демалыс уақытында дельфинарийде балаларға арналған оқу-әдістемелік шаралар ұйымдастырылады. Онда сүйкімді әрі ақылды жануарлармен жақын танысуға мүмкіндік алып, қызықты ақпараттар айтылады.